Армысыз, ардақты көрермен, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы. Студиямызға бүгін келген қонақпен таныстырайын. Қазақ автожол мемлекеттік кәсіпорны Ақтөбе облыстық филиалының директоры Әкімжан Мұстайұлы Өтемұратов. Әкімжан Мұстайұлы, біздің студиямызға бүгін қош келдіңіз. Алдағы 10 минут уақытта біз республикалық маңызға ие тасжолдардың биылғы қысқы тазалығы жөнінде айтып өтсек, сіздер республикалық маңызға ие 5 бағыттағы тасжолдың тазалығына жауаптысыздар. Бұл 2000 шақырымға жуық жол екен. Биыл қар ерте түсті, қыс ерте кірді бізге. Қысқы тазалық жұмыстарына ерте кірісіп кеткен шығарсыздар. Күні кеше ғана түнде 26 көлікке жол ашып бердік деп отырсыздар. Осы жұмыстар қазір қалай жүріп жатыр? Содан бастап айтсақ, сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыздар ма көрермендер. Қазақ автожол мемлекеттік кәсіпорнының Ақтөбе облыстық филиалы негізінен қыс айларында біздің облыстың аумағынан өтетін республикалық маңызы бар автожолдарда қысқа күтім жұмыстармен айналысады. Өзіңіздің айтқандай, түнде ғана мына Қабда бағытында көлік кептелісі болды. Ол көлік кептелісіне болу себебі сол маңда біздің қызметкерлердің мәлімдеуі бойынша біздер барлық жол бойында болған оқиғалардың бәрін арнайы журналдарға тіркеп отырамыз. Нөмірі 225-ші нөмірлі 02 регионның машинасы өзінің жағы мына дөңгелегі дейміз ғой, дөңгелегінің қысқа жарамыз себебінен қырбасына еңістікке шыға алмай өзі жолды кесегүлден тұрып бөгіліп қалды. Сол себептен де 25-26 машина кептеліске тұрып қалды. Бірақ біздің жолшылар дер кезінде барып ол машинаны жол жиегінен шығарып басқа машиналарды өткізіп беруге ашып бердік. Қазір заң бар, мына қыс мезгілінде көліктер қысқа дөңгелекпен жүруі керек деген. Жалпы біздің жүргізушілеріміз, әсіресе алыс жолға қатынайтын көлік жүргізушілері неден қателеседі? Оларға қандай ескерту айтар едіңіз? Қандай кеңестер берер едіңіз? Негізінен Қазақстан Республикасының автомобиль жолдары туралы заңы бар. Сол заңда әр тараптың өзінің міндеттері толық көрсетілген. Біздің жолшылардың тарапынан соған қаса мына жолда жүргізушілер дейміз ғой, жол бойына шыққан, олардың да өздерінің тиісті талаптары бар. Яғни жолға шығарда ең бірінші талап мына өзің жол көлігінің исправление дейміз ғой, дұрыс жарақтап дайындалып шығуға жолға. Бұған не жатады? Яғни көлігі ең бірінші қыс мезгіліне сәйкес дизель отынымен жабдықталу керек. Машинасы, жүретін өзің жүргінші машинасы дайын болу керек. Әртүрлі құрал жабдықтар болу керек. Өзіңіз айтқандай дөңгелегі қысқа дайындық, шипе дейміз ғой, шипе болу керек. Ауыр көлік жолдарында обязательный порядке шынжырлары болу керек. Жаңағыдай қиын жағдайларда шынжыр табандарын байлап алып ешкімге кедергі келтірмей өтіп кету керек. Бұл әсіресе мынау шетел көліктерінде олар әр уақытта да дайын жүреді. Біздің осы жүргіншілерге ескертетініміз, әр уақытта да сақ болыңыздар. Жылы киім, бір екі күнге жететін азық түлігі болу керек. Әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін жолда. Мысалы аязда дизель отындар қатып қалып жатады. Қатып қалған ондай жағдайлар көп. Техникаларыңыз қаншалықты деңгейде қазір, жеткілікті? Негізінен бізге биылғы қысқа 78-80 бірлік техника түскелі отыр. Ол жылда осындай шамамен түсеміз. Шынын айтқанда негізінде қыс қатты болған жылдары әрине бұл көліктер саны бізге өте жеткіліксіз. Яғни былайша айтқанда обеспеченность дейді, қамтамасыз етілуі 35-40% шамасында. Мынау жаңа айтылған жетпей тұрған көліктерді біз негізінен басқа кәсіпорындармен, жеке адамдармен, техникалар болса солармен жаңағы договор аренды дейді, намерение отырып қыс айларында керек кездерінде сол уақыттарда көмекке шақырып отырамыз. Жалға аласыз? Жалға аламыз. Ал қыс бір қалыпты жағдай болған уақыттарда осы техника толық ұстап тұруға мүмкіншілік бар. Бұл өзге кәсіпорындардан техниканы жалға алуға қаражат қарастырылған ба бюджетте? Негізінде ондай арнайы қаражат жоқ. Бізге қаражат сол қысқа күтіп жұмыстарына ондай пункттерге бөлінбей жалпылама беріледі. Сол қаражаттың көлемінде ғана жұмыс істейміз. Инертті материалдар қыс ерте басталды деп айттық қой жаңа басында. Жұмсалып кетті ме көбісі? Негізінен біз бұл көп жылдан бері болып тұрған ауа райының ерекшелігі, бұндай ерте қыс менің есімде ол соңғы 5-6 жылдықта бұндай ерте қыс түскен уақыт болған жоқ. Биыл ерекшелік қыс ерте түсті. Оның ішінде осы қараша желтоқсан айларында күннің ауа райы қазір бір қар жауып, біресе жаңбыр жауып, осы тұрақсыз ауа райы болып тұр.
сондықтан да биылғы біздің жылға жоспарлаған жаңа өзіңіз айтқандай құмдарымыз енді көбірек кетіп қалды, бірақ біз енді негізінен қайтадан орын толтырып отырамыз. Бұл күнделікті істелетін жұмыстар. Қор бар. Қор бар, алатын жеріміз бар, таситын көлігіміз бар. Бізде қауіпті саналатын тас жолдар қай жерлерде? Ол аумақтардың қауіптілігі неде? Негізінен енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, 5 жол бар деп. Осы 5 жолдың ішінде енді сіздерге, көрермендерге түсінікті болу үшін әр жолдың өзінің аты бар, нөмірі болады. Мен түсінікті болу үшін жалпылама халықтың арасындағы сөздермен айтайын. Ақтөбе Құрамтау бағытында мына өлке дейміз, өлкеден Просторный переездіне шейінге сол жерде өте қыс бойына жолаушылардың көпшілігін білмей жолға шығып кетіп, жаңағы жолды бөлігіне келгенде әр уақытта боран болып тұрады. Тайғақ болады, боран болады. Басқа жақта тыныш болғанмен сол жерлерде. Сол сияқты мынау Ақтөбе Орск жолының 61-ші шақырымында сол жерде боран болады. Сол сияқты Қандағаш Ембі Шалқар жолының Бершүгір тауының ішінде болады қиын жерлер. Сіз мына біздің жалпы Қазақстан бойынша Ақтөбе облысы көлемінде жол сервисі кенже қалыптасып келатыр, кемпингтеріміз қазір жоқтың қасы. Соған орай сіздер жаңағы өз мүмкіндіктеріңіз жеткенше жол бойында мына тұрып қалған халықты, адамдарды жылытуға, ыстық тамақпен қамтамасыз етуге кафелерді, кемпингтерді жалға алады деп естіп жатырмыз. Жалпы осы жұмыс қалай жүргізіліп жатыр? Енді жалға алады деген ол дұрыс айтылмаған жағдай. Бұл негізінде мына қыс айына байланысты әр жылда мына үш жақты келісімшарт болады біздерде. Яғни мынау төтенше жағдайлар комитеті, біздің қазавтожол және мынау облыстық ішкі істер басқармасының майы бөлімімен үш жақты келісімшартқа отырамыз. Сол келісімшарттың ішінде әр тараптың өзінің міндеттері арнайы көрсетілген. Ол жерде бөлініп жазылған ондай пункт жоқ, бірақ қыс айында жаңа үшеумізді бірлесіп, әсіресе мынау төтенше жағдайлар комитеті әр жағдайда жаңағыдай абаргаватный пункт дейді, жылыту пункттері болған жағдайда сіз бізде бөлінбей мүмкіншілігімізде орналастыруға тырысамыз. Мына қарды бөгейтін төтенше жағдайлар департаментінен де осы айтылған болатын, қарды бөгейтін қақпалар ма, қабырғалар салынды, қай жерлерде бар осы? Ұзартуға келеді ма, болады ма? Негізінде мына қар тоқтату жұмыстары деген термин бар, яғни қыс айларында мына қарды жолдың жиегінен 50-100 метр жерде снеге задержание дейді, қысқа қар тоқтату жұмыстары, яғни көліктермен қардан үйін жасап, қарды жолдың үстінен шығармау, ол да бір ондай технология бар. Одан басқа мынау постоянный типі дейді, жыл бойына тұратын арнайы қорғандар болады. Железобетоннан салынған, темірбетоннан салынған қорғандар бізде мынау Новороссий Ақжар тұсында бар, Комсомол Әйтеке би ауданында бар. Одан басқа өзіміздің күшімізбен мынау қолда бар материалдан, яғни талдарды мына жол жиегінде қураған талдарды қиып, содан тоқып жасаймыз, ағаштан жасаймыз. Түсінікті. Әкімжан Мұстайұлы, мемлекеттік жобаларға қатысып жатқандарыңызды білеміз. Нұрлы жол бағдарламасы мен қазір атқарып жатқан жұмыстар, қысқаша айтып өтсек, бағдарламамыз аяқталуға жақын. Негізінен бұл бағдарлама мен негізінен Қазавтожол деген бізде оператор бар, солар айналысады, бірақ біздерде ол программаға біздерде қатысамыз, соның арасында жүреміз. Қазіргі келесі алдағы жыл біз күтіп тұрғанымыз мына Ақтөбе Астрахан жолы үлкен күрделі жөндеуге түсейін деп тұр. Қазіргі таңда бар заты мынау 24-20 километр мен мынау Байғанинде переезд дейміз, соған шейін 17 шақырым нақтылы істелетін жұмыс биыл сол. Қалған жұмыстар 2017-18 жылдарға қалып тұр. Әкімжан Мұстайұлы, сіздер атқарып жатқан жұмыс өте күрделі әрі қиын екенін білеміз. Осы еңбектеріңізде жеміс тілейміз, табысты бола берсін еңбектеріңіз, ары қарай жұмыстарыңыз жылжи берсін, жобаларыңыз рахмет өз жолымен аяқталсын, басталған істеріңіз. Біздің студиямызға келіп, бүгін әңгіме, жақсы әңгіме өрбіткеніңізге рахмет. Жаңалықтарыңыз болып жатса, бізге келіп айтып тұруларыңызға болады, есіңіз әрдайым ашық. Енді өз тарапымнан мен де сіздерге рахмет айтқым келеді. Мына қыс айларында әсіресе мына телевидение өкілдері, әсіресе соның ішінде РИКА ТВ әр уақытта да осындай репортажға шақырып тұрады. Біздер де сіздерді келулеріңізді күтеміз, халыққа бірлесіп жұмыс істеп. Әрине. Түсіндірме жұмыстарын жүргізейік. Рахмет сіздерге. Құрметті көрермен, бүгін біздің эфирімізге берген уақыт осымен тәмам. Біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген Қазақавтожол мемлекеттік кәсіпорны Ақтөбе облыстық филиалының директоры Әкімжан Мұстайұлы Өтемұратов. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.